Израильдегі ахуалдың ұшығып бара жатқанына байланысты премьер-министр Биньямин Нетаньяху халықты сабырлыққа шақырып шұғыл түрде үндеу жасады. Ол Палестина мен Хамас ұйымын және Израильдегі ислам қозғалысын жұртты арандатты деп айыптап отыр. Оның айтуынша аталған ұйымдар үкімет Храм тауындағы жағдайда бұзбақ деген қауесет таратып халықты бір-біріне айдап салды. Сондай-ақ Нетаньяху лаңкестікті түбімен жоюға арналған шаралардың қолға алына бастаған айтты. Бұл содырлардың үйлерін күреп тастау, тас лақтырушыларға салынатын айыппұлдардың көлемін арттыру және әкімшілік жаза. Естеріңізге салсақ, Израильдегі қақтығыстар екі аптадан бері жалғасып келеді. Оннан аса адам қаза тапты, жүздеген тұрғын жарақат алған. Таяу шығысты шарпып кеткен лаңкестік енді біздің де есігімізді қағып тұр. Терроризм бүгін басталған жоқ. Біз қашанда оған төтеп беруге дайынбыз. Израиль мықты мемлекет, бірқатар шараларды қолға алу арқылы бұл қиындықты жеңе алады.